Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіз. Бүгін дәл осындай баклажаннан тіске басар дайындаймыз. Өте дәмді болып шығады, видеоны соңына дейін қараңыз. Бізге қажет заттардың барлығын видеоның астына қалдырамын. Ең алдымен баклажанымызды видеодағыдай етіп, жұқалап кесіп аламыз. Енді қызыл перецті тоже видеодағыдай етіп, ішіндегісінен тазартып, кесіп аламыз, турап. Салат жапырағымызды да видеодағыдай етіп кесіп алсаңыз болады, немесе қолыңызбен жұлып алсаңыз болады. Майонезге сарымсағымызды үткіштен өткізіп аламыз үстіне. Сарымсақ пен майонезді жақсылап араластырамыз. Екі жұмыртқамызды жарып, үстіне тұз салып, оны да араластырып аламыз шаншқының көмегімен. Помидорымызды да видеодағыдай етіп турап аламыз. Бізге дәл осындай сап-сары панированный сухарики қажет болады. Ең алдымен баклажанымызды ұнға, содан соң жұмыртқаға, содан соң сухарикимізге бір малып аламыз. Баклажанымызды 20-30 минуттай пеште пісіріп аламыз. Мінекей баклажандарымыз пісті. Баклажанымызға сарымсақ араласқан майонезімізді жағып, салат жапырағымызға жаңағы қызыл бұрышымыз бен помидорымызды орап, жаңағы баклажанымызға орап аламыз. Егер де видеоны пайдаларыңызға жарап жатса, міндетті түрде каналға тіркеліп алыңыз.
Мінекей біздің тіске басарлар дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасап көруге кеңес берем. Өте дәмді болып шығады.